Dağıstan, kalsı bilir o dağı. Kavum dağıstan, bol ömürden talabı. Kam korşımız, bizden ol... Құрметті түркістандықтар, кәсіпкерлер, бүгінгі мынау кәсіпкерлік уақытында сіздерге қаламызда болған үлкен өрт жағдайына әртүрлі алып қашты әңгімелер болып жатыр. Соған тоқтау айту мақсатында бүгінгі кәсіпкерлік уақытты арнайы арнап отырмыз. Мына қаламызда Қуаныш базары, орталық базарында өрт шыққан өздеріңізге белгілі, бірақ әртүрлі қауесет сөздер болып жатыр. Ал енді ол жөнінде бір айдан кейін өзінің эксперттер де сараптамасын айта жатар, бірақ осы әртүрлі алқашты сөздерге сеніп, әртүрлі өсектерге сеніп, осы базар аумағында үлкен әртүрлі ыңғайсыз сөздер жүріп жатыр. Бұл сөздің де құлақ асушыны тоқтаттыңыздар дегіміз келеді. Бұл өрт деген тілсіз жау. Ал енді біздің кәсіпкерлер палатасы осы кәсіпкерлерге қандай жағдай жасалып жатыр, ары қарай қалай жұмыс істейді, қандай базар орнында не тұрғызылады, осы мәселе жөнінде базар басшылығына келіп сіздерге толық мәлімет беру үшін бүгінгі бағдарлама арналып отыр. Мынау базар өртенгелі бері тазалау жұмыстарын жүргізілуде кәсіпкерлер палатасының көмегімен және де осы Түркістан халқының әртүрлі азаматтарының көмегімен мынау қаламыздағы Қуаныш базарының өртенген жерін тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көптеген кәсіпкерлер өзінің техникасын беріп жатыр, көптеген азаматтар қаржылай жәрдем беріп жатыр. Мынау өзіміз осы Түркістан қаласында тұратын болғандықтан мынау көмек сұрағалы отырмыз, себебі мұндай жағдайдың арқасында қаншама мыңдаған отбасылар өзінің күнделікті күнін осы жерде нәпақасын тауып отырғанын естеріңізге салғымыз келеді. Мына 2,5 мыңға жуық осы жерде кәсіпкер өз қызметін атқарса, халыққа қызмет етіп, соның әр үйде 4-5 адамнан есептегенде 10 мыңға 15 мыңға жуық адам осы жерден жаңағы өзінің нәпақасын тауып, бала шағасын бағуда. Соған байланысты мынау Түркістан қаласының кәсіпкерлеріне айтарым, қолдан келген көмектеріңізді беріп, мынау кейбір сатушылардың жанып кеткен тауарларына қолғабыс тигізуді сұранамын. Ал енді бүгінгі мәселе жайында базар басшыларымен, осы жердегі сатушылармен жүздесіп, солардың жаңағы ойларын білгіміз келіп отырмыз. Қазақстан, кәсіпкерлер одағы, қауымдастық, бұл өмірдің талабы, қамқоршымыз біздің... Бүгін біз базар басшылығының алдына келіп отырған себебіміз базардағы кәсіпкерлердің жағдайын, сатушылардың жағдайын білуге келіп отырмыз. Сондықтан базар өртенгеннен кейін мына базар басшысының кеңесшісі Атамбаев Мақсұт ағамызға өзіміздің сұрақтарымызды қойғымыз келіп отыр. Мәке, мынау базар өртенгеннен кейін сатушыларға, былайша айтқанда кәсіпкерлерге қандай жағдай жасалуда, сол жөнінде бізге кішкене мәлімет берсеңіз. Енді өздеріңіз білесіздер, сол бірінен екісіне қараған түнгі болған өрттен көптеген біздің базарда сауда саттығымен айналысатын кәсіпкерлердің тауарлары өртенді. Ол енді әзір неден болды, қалай болды, оған құзырлы органдар қазір жұмыс жүргізіп жатыр, әлі анықталған жоқ. Ал біз енді неден болды деп қарап отырған жоқпыз, сол үшінен бастап ақ сол заттар, дүниелер өртеніп кеткен азаматтарға жағдай жасауға тырыстық. Біріншіден қазір 650-700 адамдарға жаңа орын дайындадық, уақытша орын. Бұрынғы әмір сауда орталығының астындағы автотұрақтың барлығына столдар, орындықтар алдыртып қойып, қалған тауарлар мен заттарын сатып күнделікті күн көрісін жасай берсін деген ниетті оны істеп жатырмыз. Қалған да
жерлерге уақытша орындар дайын. Қазіргі таңда сол 650-дей адамға орын дайын, жұмыстарын бастап кетті. Одан бөлек сол шамамыз келгенше екі рет екі транш қаржыдай көмек бердік өз қаражатымыздан. Бар қаражатымыз әрине жаңағы мына кәсіпкерлер біледі, нақты қаражатты ешкім, жақсы кәсіпкер одан нақтылай қаражатты қалтасын салып отырмайды, ол айналымда жүреді, әйтпесе астана сүресі дейміз ғой, сондайларға салынады. Сол барын жолдастар бар, ағайындар бар, солардың өзіміздегі бар, солардың барлығын жинақталған қаржының сол халыққа көмек ретінде, соны тура түсіну керек, бұл көмек ретінде осындай қаражаттан бердік. Қазір 135 миллиондай теңге қаражат халыққа таратылды. Ендігі жерде бұл азаматтарға жаңағы камера хранение жасап дайындап бердік, отыратын орындарын жөндеттік, әйтеуір шамамыздың келгенше. Қазір бірге алып сауда істеуге мүмкіншіліктері бар. Ал енді басқадай көмек деген алатын болсақ, ол қазіргі ертерақ. Одан бөлек жаңағы біздің айналамыздағы кейбір кәсіпкерлер бар, оларда көмектесіп жатыр. Сол кәсіпкерлердің бос тұрған ғимараттарына базарға жапсарлас салынған сондай азаматтар ақсыз жаңағы біздің жаңа ғимаратымыз біткенше 15-20 адамдай азаматтарды қабылдап солар отыр. Ал біз одан бөлек барлық кәсіпкерлерге жаңа шарт бердік. Ол шартта осы зардап шеккен азаматтардың барлығының ертеңгі біздегі жаңада салған ғимараттарға орналасқанға дейін ол азаматтардан ешқандай арендалық төлем, жаңағы жалгерлік төлем мен мынау светке басқа да услугалардың ешқайсысына ешқандай төлем төленбейді, оны алынбайды. Соған бердік. Ол да бұл енді ғимарат салу деген бір күннің екі күннің тірлігі емес. Сол үш айда бітеміз бе, бес айда бола ма, он айда бола ма, сол уақытқа дейін ол азаматтардың ешқайсынан ешқандай төлем алынбайды. Және сол зардап шеккен азаматтар толығынан жаңа салынған ғимараттарға орналастырылады. Рахмет. Ал енді базар басшылығына әкімшілік тарапынан болмаса бір кәсіпорындардан, кәсіпкерлік палатасынан сіздерге қандай көмектесіп, мынау базарлардың қауымдастығы бар, ассоциациясы, ол жақтарынан қол ұшын беріп жатқан азаматтар бар ма? Мен де өз тарапымнан барлық банктерге хат жаздым. Ондағы мәселе мынау өртенген сауда орындарындағы азаматтардың несиесінің пайызын уақытша тоқтату туралы, және де салық комитетіне егер де өртеніп кеткен адамның заты жоқ болып саудасын тоқтатқан жағдайда жаңағы салық алу тоқтату жөнінде хат берілген болатын. Сіздер де өз тарапыңыздан анықтама беріп жатқан көріністер. Соған байланысты салық комитеті де банкілерді оң көзқараспен қарайды деген ойдамыз. Ал ендігі мынау жаңағы әкімшілік тарапынан, басқа да мекемелер тарапынан қандай көмектер болып жатыр? Жаңғыз болып қалғаннан Құдай сақтасын, бірақ барлық осы тұрстандық көптеген азаматтар, көптеген кәсіпкерлер қол ұшын беріп, сөз жәрдем, іс жәрдем сияқты жәрдемдер беретін азаматтар аз емес. Ол бұндай кезде теріс қарап кеткен біздің тұрстандықтарды көрген жоқпыз, келіп өз көмектерін ұсынып жатқан азаматтар бар. Мынау жанған жерді тазалап алудың өзі деген қанша үлкен керемет үлкен жұмыс. Соған көптеген кәсіпкерлер өздерінің техникасын беріп жатыр, көптеген кәсіпкерлер өздерінің қызмет тазалап беретін азаматтарын қосып беріп жатыр. Соның барлығын соның арқасында болу керек. Мінекей 3-4 күннің ішінде барлық бұрынғы жанған жердің бәрін қазір тазалап алып болып қалдық. Қандай көмектер бар? Ол кәсіпкерлер палатасынан азаматтар келіп ұйымдастырып жатыр. Мынау базарлар қауымдастығынан бар. Аха, мынау қазіргі енді заманы талапқа сай
қазір барлық жерде ғимараттар жүргізілуде. Сіздердің базарларыңыз келешекте қандай ғимарат салынбақшы? Өзі әртүрлі қауесет сөздер көбейіп барады. Осы жөнінде айтсаңыздар. Одан кейін мына бекеше біз көрдік базарды аралап. Аралап көрген жерде кейбір дүкендер жанғанның орнында күл қалып жатыр. Кейбір жерлерінде алып кеткен азаматтар бар екен. Оран жанған жерінде ешнәрсе қалмаған. Ал енді сіздер ол кімдікі жанды, кімдікі жанбады, оған қарап отқан жоқсыздар. Бәріне жаңа өздеріңіздің қаржылай көмектеріңізді беріп жатсыздар. Мен айтпағым, бұл жердегі мынау адамдар осындай жағдайда өздері жаңағы жанып жатқан кезде біразы алып кетті деген сөздер бар. Соған қарамай сіздерден ақша сұрап келіп жатқандар бар сияқты. Біз енді сенің тауарың жанды, жанбады деп өйтіп біртіндеп неғау сондай уақытта мүмкіншілігімізде болған жоқ. Оның енді әр адамның өзі ары біледі. Біз сол қатарда тізім бойынша бар азаматтардың барлығына, тауар жоқ азаматтардың барлығына бірдей қып бердік. Әрине, ол енді біраз азаматтар алып та кеткен шығар, ондай да әңгімені естіп жатырмыз, алып кетті. Қасында отырған жан жақта тұрған адамдардан алып кетті деген әңгімелер, ол келешектің тірлігі. Келешекте арбаяты болса өздері, мен тауарымды алып кетіп едім, мынауым бекер болды деп келер, келмесе амал не енді? Ол өз несі. Ал енді келешектегі тірлікті алатын болсақ, әрине біз заманауи талапқа сай ғимарат салынады, базар ішіне кетпейді. Халықтың сөйлескен халықтың барлығы осы базарда отырамыз, бала шағамыз осы жерде асырадық, біз баламыз да осы арада, келініміз де осы арада деген семьясымен істеп жатқан азаматтар. Кәсіпкерлер одағы қауымдастық, бұл өмірдің талабы, қамқоршымыз біздің. Құрметті тұрғындар, мына бүгін біз Қуаныш базарында жағы өзімізше былайша айтқанда Ташкент сауда дүкендерінің сатушысы, яғни кәсіпкер Құдасова Айгеріммен тілдескелі отырмыз. Айгерім, мына базар әкімшілігі сіздерге қандай жағдай жасап жатыр? Біз шындықты білгіміз келіп отыр. Мен өзім осы Қуаныш базарының директоріне өте алғысымыз көп, себебі бізді осы орындармен қамтамасыз етіп, орындықтарын беріп жатыр, ақшалай өздерінің қолдарынан келгенше көмек беріп жатыр. Әрине, барлық халық бұл жерде ешкімнің де кінәсі жоқ. Рахметімізді айтамыз, жүк қоймасымен де қамтамасыз етіп жатыр. Енді көпшілікпен бұл нәрсе тек қана сабырмен шешетін нәрсе, оның былай дау неғылудың ешқандай қажеті жоқ. Бұл жерде барлығымыздың басымызға түскен бұл жағдай, ешқандай өкпеміз жоқ. Рахмет, ешқандай бізден осындай Құда қаласа орнымызды қайтадан салып берейін деп жатыр. Бір жылдың көлемінде бізде ешқандай аренда алмайтын болды, налогымызды тоқтатып берді, кредитімізді уақытша онда неғып жатыр. Оған рахметімізді айтамыз. Көпшілік базар өртеніп жатқанда естіп жатырмыз, бұндай ақшалай көмек орынмен ешқандай жаңалықтардан да көрсеңіздер де ешқандай қамтамасыз етілмейді. Мынау Шаймерденов Абдығаппар ағайға біз өзіміз алғысымызды білдіреміз. Бәрін қалыпқа келеді деп сенем. Біз ешқандай базарға көшпейміз. Біз осы жерден қанша жылдан бері бала шағамызды асырап отырық. Ары қарай да осы Ғаппар ағайға сенем, ары қарай да осы бұрынғыдай жақсылықтары болады деп. Рахмет, мынау әртүрлі алып қашты сөздер жүріп жатыр ғой, енді анандай мынандай дейді. Мына сіздің ойыңыз басқаша екен. Мынау барлығына сабыр керек деп атсыз. Бұл да болса сіздің түсінігіңіздің жоғары екенін танытады. Әрбір осы жердегі қызмет етіп жатқан сатушылар мына сіздің ойыңыздай ой түйіндесе, Құда қаласа бәрі дұрыс болып кетеді деген ойдамыз. Қазақстан кәсіпкерлер одағы қауымдастық, бұл өмірдің талабы, қамқоршымыз біздің. Біз мынау базардағы Шаймерден ата намазханасының имамы Пулатов Төрехан Сүйенұлымен мәлімет алғалы біз келіп отыр. Мынау төке базарда жанып жатқан кезде әртүрлі қауесетті сөздер болды. Онда жаңағы базардың бір жағы жанып жатқанда екінші жағын жаңағы
заттарын алып кетіп жатқан адамдар болды дейді. Осы жерінде Құран кәрімде, исламда мынау не дейді? Одан кейін мынау біздің кейбір Түркістан үшін біреудің қайғысына сондай көзқараспен қарайтында біздің намысымызға тиеді көмектесудің орнына біз жаңағындай жағдайларға естігенде адамның төбе шашы тік тұрады. Осы жерде не дер едіңіз? Енді ол кешегі базарымызда болған нәубет тек қана базарда жұмыс істейтін адамдарға ғана емес, Түркістан халқына, тіпті Қазақстан еліне де бір қиыншылық тудырды десек болатындай жағдай. Өйткені Қазақстан еліміздің бір нанына арналған, оның үстіне рухани астанамыз болған Түркістан қаласы. Бұрын Түркістан екінші Мекке дегенде мен ойлайтын едім. Екінші Мекке деп не үшін айтады бұны? Қандай себеппен айтады деп? Яссауиге байланысып айтады ма деген, бірақ оның екінші Мекке аталуына Яссауидің қандай қатысы бар деп. Осы жақын арада Аллаһтың нәсібімен Мекке Мәдинаға барып қайттық. Сонда байқадым, Мекке халқы бір-біріне өте мейірімді, діндар. Ол жерде біріне-бірі жамандық, қастандық ойлайтын адам жоқ. Ол жерде басқа шетелде, батыс елдерінде секілді атыс шабыс, бір-бірін өлтіріп кету, болмаса басқа да бір жаман нәрселер орын алып жатпайды екен да. Енді біздің рухани астанамыз болған Түркістан екінші Мекке аталуының себебі бұл жердегі адамдар діндар, дінге бейім, бір-біріне деген мейірімі артық, бір-бірін сондай бауырмашылық жақсы көріп, бейбітшілік пен исламның аты да бейбітшілік қой, бейбітшілік пен өмір сүргендіктен де бұны да сол Мекке секілді бейбіт халық болғандықтан атаған болу керек деген ой түйдім кеше барған кезімде. Енді кеше ғана базарымыз өртенген сәтте әрине бір өкінішті естіп жаттық. Бірі жанған дүниесін құтқара алмай жатса, екіншісінің оны ар жағын ұрлап кетіп жатқандығы, бұл әрине енді кейін кездегі мынау жаһанданудың әсерінен болған, сосын интернеттің кең жайылуынан болған бір әсер болса керек, адамдардың діннен алыстаған. Құранда Алла тағала былай дейді: «Иннамал мұмину ихватун» дейді. Аллаға иман келтірген адамдардың барлығы да бір біріне бауыр дейді. Яғни туған бауыр секілді бір бірімен жақсы араласу керек, бір біріне қиянат жасамау керек. Екінші пайғамбар айтқан мынандай сөзі бар: мұсылман адам кім деп пайғамбарымыздан сұрағанда, мұсылман адам ол оның тілінен де қолынан да басқа бір адам жәбір көрмейтін адам дейді. Яғни мұсылман адам сондай адам болу керек екен, ол тілімен де қолымен де іс әрекетімен де екінші бір адамға жәбір бермеу керек екен. Сондықтан кешегі жағдайда мынау қазақта сөз бар ғой, шығылғанға жұдырық дейтін. Адамдар өз дүниесі өртеп, өртеніп әбіржіп жатқан жағдайда оның келіп жаңағы өлген малды аңдап жүріп, қашан өлсе келіп жемтік болып сүйрей кететін бір жыртқыш аңдар болады. Дәл сол секілді өз адамдар әбіржіп, қалай дүниені құтқара аламын білмей жүгіріп жүрген кезде оны келіп жағадан келіп балағынан тартып жатқандығы да әрине біздің мынау киелі Түркістан елімізге адамдарына жарамсыз болды, шынында ыңғайсыз болды. Және бұл YouTube арқылы әлемге тарап кеткендігі де шын мәнінде біздің Түркістан халқының екінші Мекке аталған елінің адамдарына шынында намыс келтіретін жағдай болды. Енді қияметте Құранда зілзала саласын бірай дейді: «Фәмән яғмәл мисқалы зәрратин хайра яра, өмән яғмәл мисқалы зәрратин шәрра яра» дейді. Кімде кім дейді, мұнау үй шаңған кезде көрініп тұрады тозаңдар. Сол тозаңның түйірінде бір жақсы іс істейтұғын болса, қияметте оның сыйын алады дейді, әлбетте алады. Ал кімде кім дәл сондай тозаңның түйірінде бір жамандық жасайтұғын болса, оның да жазасын, оның да азабын қияметте міндетті түрде алады. Ешкім әділетсіздікке ұшырамайды дейді Алла тағала. Мен енді әрі естім, әрі өз көзіммен көрдім. Өртенген орындарда мысалға бір дүкендерде заттарын алмаған жөнінде адам көзін жеткізуге болады екен, күл үйінді қалады екен. Ал енді жаңа алып шығып кеткен жерде тап таза болып тұрды. Сол мынау енді мен айтар едім, біраз орындарда жаңағы күл жоқ орындарында. Соған байланысты ойлаймын, жұртта жаңағы заты өртенбегендер де базардан әкімшілігінен қаржы алып жатыр, көмек алып жатыр деген қауесет сөз көбейіп баратыр. Бұл жөнінде ислам дінінде біреудің жаңағы істелмеген нәрсені істелді деп қаржы алуы қандай адамдар, мұсылмандар қандай жауап сезінеді Құран кәрімде? Осы жөнінде айтып берсеңіз. Бұл да шын мәнінде өте маңызды болған мәселе. Барлығымызда бұны естіп жатырмыз енді. Кейбір адамдардың өз аузынан да естідік. Мен бір кісінің қолында жұмысшы жасайтын едім, жұмысшы едім. Біздің дөңгелекте бір 200-300 мыңдай ғана ақша бар еді. Бірақ бастығымыз айтты дейді да, оны ешкім көріп жатқан жоқ. Бір миллион, 1.5 миллион деп жаза берейік, 500 мың бергенде нең кетті деген секілді. Осындай оқиғалардың көбісін естіп жатырмыз. Әрине бұл бір мұсылман адамға жараспайтын нәрсе.
біреудің кісі ақысын жеу, біреудің Алла жолын аттау, бағана алдымызда айтып өткендей, Алла тағаланың кешірмейтін екі үлкен күнәсі бар. Басқа күнәлер кешіру мүмкін екен. Алла тағала қаласа кешіреді, қаламаса кешірмейді. Бірақ Алла тағала екі күнәні кешірмейді екен. Біріншісі өзін шерк қосқан адамды, екіншісі кісі ақысын жеген адамды. Бұл жерде сіздің жанбаған дүниеңізді жанды деп, я болмаса 200 мыңдық дүниеңіз жанды, оны миллионды көрсететін болсаңыз, ар жағындағы 800 мың теңгесін кісі ақысын жеген болып есептелінеді. Біреудің дүниесін ұрлап алған, я болмаса тартып алған адамдардан бұның ешқандай айырмашылығы жоқ. Бұл да бірге қиянат жасаған адамдар. Ислам дінде бұрынғы кезеңде ислам өлкелерінде қарашылық дейді, біреудің малын тонап алған, ұрлап алған адамдарға жаназа шығармайды екен. Ол сол күнше апарып көміп тастайды екен. Біздің қазіргі заманымызда бұл сол қарашылықтан айырмашылығы жоқ. Бұл енді мынау заманауи түрде, әдемі түрде, бір көркем түрде қарашылық жасаудың бір түріне айналып кеткен. Өтіріктен қағаз жазып, қасына бір адам куә қылып алып алады да, оның ақысын жеп қояды, болмаса кешегіде ұрлап алады деген секілді. Бұл қарақшылардың жазасы шын мәнінде ислам дінінде жаназасын шығармайды, оған дұға етпейді. Ол үшін ешқандай құран да оқып бағыштамайды, арқасынан бір сауап та жасамайды да. Демек, бұл дүниеде жаназа шығармаған адамның ол дүниедегі жазасын тым ауыр болатындығының белгісі. Екінші пайғамбарымыз былай деп айтады. Қасындағы сахабаларынан муфлис кім дейді? Яғни біздегі ең бейшара адамды айтады. Бейшара адам кім дегенде сахабалар айтады. Я Расулаллах, ешқандай үй жайы болмаса, дүние мүлкі болмаса, қатын бала шағасы болмаса, далада қайыршы болып барасын жер жоқ, қаңғып жүрген бір адам ғой дейді. Сонда пайғамбарымыз жоқ дейді. Қияметте дейді, махшар алаңына тау-тау сауабы бар бір адамдар келеді екен дейді. Нәтижесінде ол әркімнің ақысын жеген. Ақысын жеген адамға ол дүниеде ақша жоқ, өтейтін дүние жоқ, мал мүлік жоқ, тек сауаппен өтейді екен. Сөйтеді де ол бүкіл сауабын ақысын жеген адамдарға өтеп береді екен тарқатып. Ақыр аяғында оның сауабы таусылғаннан кейін ақысын жеген адамдардың күнәсін мойнына арқалатып қояды екен. Нәтижесінде ол бірде бір сауап жоқ, күнәні үйген халде тозаққа тастау әмір етіледі дейді. Сол айтқандай басқа істеген ғибадаттарымызды біреудің ақысын жеу, біреудің дүниесін тартып алу, әртүрлі жолдармен орынсыз жеп қою қияметте біздің бүкіл сауабымыздан айырылуымызға және күнәміздің үстіне күнә жабап алуға үлкен себеп болады екен. Сонда басқа күнәға кешіруге мүмкін ғой, кешірімі мол Алла деп үміт етсек те, кісі ақысын жеуден бұл өте қауіпті жағдай екен. Сондықтан мынау енді біреу пенделікке салынып, қателікке салынып, базар әкімшілігіне біздің пәлен ақшамыз бар еді деп жалған жазған адамдар болса, жаңылмайтын жақ жоқ, сүрінбейтін тұяқ жоқ, адасқанның айыбы жоқ, қайта жолы тапқан соң деп қазақ атамыз айтқандай, қате жазған адамдар қайтадан келіп өзгертіп жазып жатса, иншалла Алла тағала кешіреді деп үміттенеміз. Құрметті кәсіпкерлер, мынау қуаныш базары және оның айналасындағы сатумен айналысатын кәсіпкерлерге айтарымыз, мынау Құдай сіздерге сабыр берсін. Енді айтарымыз, мына жаңағы имам айтып кеткендей, сіздер пендешілік қылып біраз базардан тауарларыңыз жанбаса да жаңағындай пенделікке салып қаржылай көмек алдыңыздар. Бұны қайтарып берсеңіздер, күнәларыңызды Құдай кешеді екен. Ал енді бүгінгі кәсіпкерлік уақытында айтарымыз, мынау елді сабырлыққа шақыру. Адамның басынан не өтпейді, бірақ сабыр сақтаған кезде ғана жеңеді екенсіздер. Менің айтпағым, мынау ел болғаннан кейін осы жерден қанша Түркістанның азаматтары нәпақа тауып күнін көріп отырғаннан кейін қолдан келген көмекті беріп, мынау бұл дүниеден сауапты істер жинауды шақырамын. Қазақстан, кәсіпкерлер одағы, қауымдастық, бұл өмірдің талабы.